Белден төмен мәселені адам құқына апарып тірмеу керек. Қазақстан Республикасы мемлекетінің өзінің дәстүрі бар, өзінің салты бар, өзінің әдеті бар, өзінің ғұрпы бар, ділі бар, діні бар, тілі бар. Сондықтан осы петиция басталғалы Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаттары бұл петицияны толық қолдайтынын жариялаған болатын. Одан кейін біз құқықты жағында зерттеуіміз керек. Бізге жаңа айтып жатыр, жан жақтан келіп, мына бұл адам құқығын шектейді деп. Белден төмен мәселені адам құқығына апарып тірмеу керек. Сондықтан біз ішкі дүниемізге сырттан келіп араласпасын. Біз өз үйімізде қалай жүріп тұрамыз, қандай бізде ұстанымдар болады, бізде қандай заңдар болады, оны біз өзіміз шешуіміз керек. Мына біздің осы бүгінгі жиналыстың қорытындысы бойынша жаңа министрліктің өкілі осы комиссияның шешімінің жобасын, тағы да айтамын, жобасын осы жерде жариялады. Осы жерде жариялаған мәселелерге тағы бір айтатынымыз, біз тағы да петицияны толықтай қолдаймыз. Насихаттау мәселесіне толықтай тыйым салу керек. Әркім өзі немен айналысады, өз үйінде біледі. Бірақ оның бәрін ашық ақпарат кеңістікке алып шығып, неше түрлі бұғау заңын айтып, неше түрлі бізге жат заттарды көрсетуге біз қарсымыз.